Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Құқық негіздері пәні бойынша тұтынушылардың құқығын қорғау бөліміндегі біз тұтынушы ретінде өз құқығымызды білеміз бе тақырыбындағы сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабақта тұтынушылардың құқықтарын қорғау жолдарын білеміз. Суретке назар аударайық. Не көріп тұрмыз? Біз күнделікті өмірде қандай қызмет түрлеріне жүгінеміз? Тұтынушы деген кім? Сұрақтарға дұрыс жауап бердіңіздер деп сенемін. Біз күнделікті азық-түлік сатып аламыз, көлікті пайдаланамыз, әртүрлі қызметтерге жүгінеміз. Осы жағдайлардың бәрінде біз тұтынушы болып табыламыз. Тұтынушы жеке өз басы немесе өз шаруашылығында қолдану үшін тауарды сатып алушы, түрлі қызметтерді пайдаланушы азамат. Тұтынушы құқығы тауарлар мен қызметтер нарығында тұтынушыларды қорғауды қамтамасыз етуге бағытталған ережелер мен нұсқаулар, нормалар жиынтығы. Мәміле тараптардың келісімі. Оның нәтижесінде екі тарапта белгілі бір құқықтар мен міндеттемелер пайда болады. Қазақстан Республикасының тұтынушылардың құқығын қорғау туралы заңы 2010 жылы 4 мамырда қабылданды. Заңға сәйкес, тұтынушы жеке, отбасында, үй ішінде және кәсіпкерлік қызметпен байланысты емес, өзге де пайдалануға арналған тауарға тапсырыс беру, немесе соларды сатып алу ниеті бар, не тапсырыс беретін, сатып алатын және пайдаланатын жеке тұлға. Сатушы сатуға, ал тұтынушы тауарды немесе қызметті төлеуге келіскен кезде тараптар арасында мәміле жасалады. Қазақстан Республикасында тұтынушылар құқығын қорғау қағидаттары. Тұтынушылардың экономикалық мүддесіне ықпал ету және осы мүдделерді қорғау. Сатушы ұсынған ақпараттың шынайылығы мен қолжетімділігі. Тұтынушылардың біліктілігі. Тұтынушылардың заңды мүдделерін қорғауды қамтамасыз етуге қоғамдық бірлестіктердің қатысуы. Тұтынушыларды сапалы және қауіпсіз тауарлармен қамтамасыз ету. Тұтынушылар құқығы. Тауар сатып алу үшін еркін келісім жасауға. Тұтынушылар құқығын қорғау саласында білімін арттыруға. Тауар туралы, сонымен қатар сатушы туралы ақпарат алуға. Қауіпсіз тауар сатып алуға. Тауарды еркін таңдап алуға. Тауардың сапалы болуына. Сапасы жақсы және нашар тауарды ауыстыруға немесе қайтаруға. Тауардың кемшіліктері болуы себепті тұтынушының өміріне, денсаулығына және мүлкіне келтірілген шығынды толықтай өндіріп алуға. Сатушыдан тауарды сатып алғанын растайтын құжатты алуға. Ұтып алу түрінде берілген тауардың сапасы жөнінде ойынды ұйымдастырушыға өзінің наразылығын білдіруге. Тұтынушылардың қоғамдық бірлестіктерін құруға. Моральдық шығынды өндіріп алуға. Заңды мүдделері мен құқығын қорғауға құқығы бар. Тауарды қайтару және айырбастау. Көптеген дүкендерде, бутиктерде, базарларда тауар айырбастауға немесе қайтаруға жатпайды деген хабарландырулар ілініп тұрады. Мұндай хабарландырулар заңсыз және жарамсыз. Қазақстан Республикасының тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заңының 30 бабының 1 тармағында көрсетілген тауарлардың басқасының барлығын айырбастауға немесе қайтаруға болады. Заңның осы нормасына сәйкес қайтаруға жатпайтын тауарлар: дәрілік заттар мен медициналық бұйымдар, іш киімдер, шұлық бұйымдары, жануарлар мен өсімдіктер, метрлеп сатылатын тауарлар, ұялы байланыстың абоненттік құрылғылары. Осылайша әрбір тұтынушының сапалы тауарға немесе қызметке құқығы бар. Тұтынушылар құқығын қорғаудың мақсаты.
Нарықтағы тауарлар мен қызметтер туралы тұтынушыға ақпараттар беру. Тұтынушының құқығына нұқсан келген жағдайда оны қорғау. Тұтынушының есінде болатын жағдайлар. Сатып алу фактісін дәлелдеу. Чек болмаған жағдайда сатып алу фактісін куәлардың айғақтарымен қатар фотосуреттермен немесе бейне жазбалармен дәлелдеуге болады. Тауардың құны баға көрсеткішіндегі бағамен бірдей болуы тиіс. Егер кассаға төлем жүргізу кезінде тауардың құны бағалар заттаңбасында көрсетілген бағамен бірдей болмаса, сатушы оны витринада көрсетілген бағада сатуы керек. Бұл норма Қазақстан Республикасының тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заңының 24 бабында анық жазылған. Фото және бейне түсірілім. Супермаркетте немесе басқа да сауда залдарында күзет қызметінің сізге фото және бейне түсірілім жасауға, тыйым салуға құқығы жоқ. Сіз тауарды, оның бағасын өз телефоныңызға немесе басқа құрылымдарға еркін түсіре аласыз. Сатушы Қазақстан Республикасының заңында көрсетілген жағдайда ғана бейне камераға түсіруге тыйым сала алады. Қарызы үшін су мен жылуды өшіру. Егер сіздің жылу үшін қарызыңыз бар болса, сізге ыстық суды өшіре алмайды. Бұл электр энергетикасы туралы Қазақстан Республикасының заңында қарастырылған. Арзандатылған тауарды алу. Сатушы тұтынушыға арзандатылған тауар туралы ақпарат беруі керек. Сонымен оқушылар, бүгінгі алған білімдеріңіз бойынша тапсырмалар орындайық. Бірінші тапсырма. Сұрақтарға жауап беріңіз. Сұрақ. Қазақстанда тұтынушылар құқықтарын қорғау қалай жүзеге асады? Қазақстан Республикасының тұтынушылардың құқығын қорғау туралы заңы қай жылы қабылданды? Тауарды айырбастау және қайтару заң бойынша қалай реттеледі? Ал оқушылар, дұрыс жауаптарымызды тексеріп көрелік. Бірінші, Қазақстан Республикасының Конституциясы, Қазақстан Республикасының Азаматтық кодексі, Қазақстан Республикасының тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заңы. Екінші, 2010 жыл 4 мамыр. Үшінші, Қазақстан Республикасының тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заңының 30 бабының 1 тармағында көрсетілген. Оқушылар, сіздердің 3 сұрағыңызда дұрыс болса, бұл өте жақсы. Сұрағыңыздың екеуі сәйкес келсе, нәтижеңіз жақсы. Екі жауабыңыз сәйкес келмесе, сізге әрі қарай талпыну қажет. Екінші тапсырма. Тұтынушы құқығы, мәміле ұғымдарына анықтама беріңіз. Тапсырманың жауаптарына назар аударайық. Тұтынушы жеке өз басы немесе өз шаруашылығында қолдану үшін тауарды сатып алушы, түрлі қызметтерді пайдаланушы азамат. Тұтынушы құқығы. Тауарлар мен қызметтер нарығында тұтынушыларды қорғауды қамтамасыз етуге бағытталған ережелер мен нұсқаулар, нормалар жиынтығы. Мәміле тараптардың келісімі. Оның нәтижесінде екі тарапта белгілі бір құқықтар мен міндеттемелер пайда болады. Оқушылар, сіздердің 3 сұрағыңыз да дұрыс болса, бұл өте жақсы. Сұрағыңыздың екеуі сәйкес келсе, нәтижеңіз жақсы. Екі жауабыңыз сәйкес келмесе, сізге әрі қарай талпыну қажет. Үшінші тапсырма. Жағдаяттарды талқылаңыз. Бірінші, С деген азамат дүкеннен ұлына аяқ киім сатып алды. Ол асығыс тауардың чегін алуды ұмытып кетті. Бірақ тауарды алған кезде оны суретке түсіріп, ұлына жіберген болатын. Тауарды чексіз қайтаруға бола ма? Екінші, А деген азамат электронды дүкеннен сағат сатып алды. Ол
алған сағатының дұрыс жұмыс жасамай тұрғанын байқап, дүкенге қайта әкелді. Сатушы сағаттың қорабының жыртылғанын көріп, тауарды кері алудан бас тартты. Тауардың кемшіліктері бар. Егер қорапшасы сақталмаса, мен тауар үшін төлеген ақшамды қайтара аламын ба? Сіздерді дұрыс жауап берді деп сенемін. Жағдаяттардың жауаптарына назар аударайық. Бірінші, иә, болады. Қазақстан Республикасының тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заңының 18 бабына сәйкес тұтынушыда тауарды сатып алу фактісін растайтын тауарлық чектің немесе басқа да құжаттың болмауы оның талаптарын қанағаттандырудан бас тартуға негіз болмайды. Бұл дегеніміз, тұтынушы өзінің тауарды алғанын растайтын куәлардың айғақтарын, басқа да дәлелдеу құралдарын, оның ішінде фото және бейне тіркеуді пайдалана алады деген сөз. Екінші, сапасыз тауарды қайтаруға қорапшаның болмауы кедергі бола алмайды. Тұтынушы тауарды қайтару туралы талапты қойған соң, тауар бүтіндей қайтарылуға жатады. Сатушы тауарды алудан бас тартса, тұтынушылардың құқығын қорғау қоғамына, тиісті мемлекеттік органдарға, сотқа шағымдана аласыз. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, біз тұтынушылар құқығын қорғау қағидаттары мен сатушының міндеттеріне де тоқталдық. Әрбір тұтынушыға мынадай кеңестер беремін. Тауар таңдағанда асықпаңыз және мұқият болыңыз. Сатушының айла әрекетіне берілмеңіз. Талғампаз, кінәмшіл болыңыз. Кепілдік мерзімі аясында тауарды жөндеу қызметі тегін көрсетіледі. Сатушы сізге 2 тілде ақпарат беруі тиіс. Тауардың сапасын, салмағын, көлемін тексеруге құқылысыз. Тауарды айырбастауға құқығыңыз бар. Сондай-ақ, сатушы туралы да мәліметтердің міндетті түрде болуы тиіс екенін білуі қажет. Рефлексия, борт журналы әдісі. Бүгінгі тақырып бойынша маған не белгілі? Мен не білемін? Бүгінгі тақырыптан қандай жаңалық туралы білдім? Осы сұрақтар төңірегінде бүгінгі сабаққа кері байланысты жазып, электронды поштаға жіберулеріңізге болады. Үйге тапсырма. Тұтынушылар құқықтарының бұзылуына қатысты арыз үлгісін жазыңыз. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.